Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сіздермен таңғы ас айдар және оның жүргізушісі мен Айдана Айтбай. Тойымды ас ол сәтті күннің кепілі. Бүгінгі біздің жұлдызды қонағымыз әнші Зарина Омарова. Зарина, қайырлы таң. Зарина ханым, енді сіздің таңыз қаншада басталады? Әдетте немен айналсасыз? Енді менің таңым 6:15-те басталады. Өйткені мен енді әйел адам болғаннан кейін біреуін жұмысқа, біреуін жаңағы мектепке шығарып салам. Әрине неше түрлі таңғы ас дайындаймын, тез-тез жаңағы кухняға барып. Жаңағы бір 10 минуттың ішінде сен бәрін үлгеруің керек. Бүгін не әзірлейміз? Бүгін енді барлығына белгілі омлет дейді ғой, өзіміздің жай қарапайым омлет дайындайық. Өйткені енді күнделікті үйде дайындап жүргесін кішкене үйреншікті маған. Енді мен Зарина ханым сізге көмектесейін. Айдана, сен мыналарды әдемілеп турасаң. Жақсы. Біз кейін оны жаңа әзірлейміз ғой. Безендіруге, иә. Безендіреміз. Зарина ханым, сіз жаңа айтып отырсыз, таңертең ерте тұрамын дейсіз. Күнделікті күніңіз қалай өтеді сіздің? Ой, әрқалай, шынымды айтайын, әрқалай, өйткені менде бір күнделікті барлығы бірдей бір күн жоқ, өйткені енді творчествоны адам болғаннан кейін. Ізденісте жүреміз ғой біздер. Басқа да. Бейнебаян сүріп деген сияқты, иә. Негізі мен бұлай екі вилканы үстіп қосам да, бүйтіп. Қанша порция шығады осыдан? 3 порция шығады. Біз қазір мені сүт қосып жатырмыз. Я кәдімгі өзіміздің үйреніп қалған көзбен мен үстіп жасап жатырмын. Мына шығармашылығыңызда қандай жаңалық болып жатыр? Жаңа бейнебаян шықты. Бір айда болған жоқ әлі. 2 апта болды. Құтты болсын. Рахмет. Ал енді Айдана майды құяйық. Жақсы. Негізінде өзіме мен андай үлкен нем бар. Рисоварка дейді. Соның ішіне жаңағы күрішті, соның ішіне гречка дейді. Бұқтырып қоясыз. Бұқтырып қоям. Ол тек менің жейтін тамағым. Ол тамаққа жаңағы гречка болса, оған мен жаңағы сүт қосып жеймін. Тұзсыз, қансыз. Сондай. Құрметті көрермендер, көріп тұрғандарыңыздай Зарина ханым өзінің арықтау рецептісін айтты десек болады осы жерде. Айдана, енді омлетіміз дайын болғанша смузиімізді бастай берейік. Смузиға бізге. Смузи енді өзіміздің жақсы көретін банан. Банан қосамыз. Сосын киви. Негізі кивидің пайдасы өте көп. Көрермендер, күнделікті таңғы асқа дәл осындай смузиді де дайындап тұрсаңыздар болады. Ал енді Айдана, екеуміз салайық мынаның ішіне. Жақсы. Ал енді бұған біз су қосайық. Судың орнын басқа да сұйық заттармен алмастыра аламыз. Айранмен, йогурт болсын, басқа көп нәрселермен араластыруға болады. Кілегей деген сияқты. Кілегеймен. Ал Айдана, енді екеміз жағы омлетімізді саларын алдында әдемілеп безендірейік. Безендірейік. Міне құрметті көрермендер, Зарина ханымның дайындаған таңғы асы. Зарина ханым өзіңіз әзірлеген смузидің дәмін татып таңғы асты көрейік жеп. Өте дәмді, маған ұнады. Енді смузидің дәмін көрсек. Өте дәмді. Құрметті көрермендер, бүгінгі таңғы асымызды әзірлеген біздің керемет актриса, әнші Зарина Омарова. Енді бүгінгі таңғы асты әдемі нотамен сіздің әніңізбен аяқтайық. Әнсіз болмайды ғой. Иә. Жүрегімді тек жаулап алдың өзің, жүрегімді арбап алдың, жаңа жағады сен деген сөзін. Біне құрметті көрермендер, таңғы асты дәмді әсімен қатар керемет әуен. Келесі кездескенше. Сезім шынайы байлап алды мені, тәттісін ай, тәттісін ай. К
Кел, кел, жақсы көрем, бізді қосқан тағдырға сенем. Мәңгі сүйем деп уәдемді берем, менің қолымды бер, бер, бер. Жаным, кел, кел, жақсы көрем.